Kur'an'da Allah Subhanahu ve Teala tilka darul ahiretu nec'aluha lillezine la yuriduna uluven fil ardı ve la fesada. Biz ahirette yer betinde ulu degen narsa, ya'ni biyik bolu. Biyik boluda қаламайтындарға және жер бетінде бұзғыншылық жасамайтындарға арнадық дейді. Ахиретті, яғни жәннатты, ахиреттегі рахатты біз бұл дүниеде атақ құмарлықты қаламайтындарға және жер бетінде бұзғыншылық жасамайтындарға арнадық дейді. Бұл жерде Аллаху субханаһу ва тааля екі нәрсені айтып жатыр. Бірі жер бетіндегі бұзғыншылық, екіншісі улу, яғни жоғары болу, биік болу, адамдардың арасында құрметті болу. Осы екі нәрсені қаламайтын адамға біз ахиретті арнадық дейді. Бұл аяттан түсінетініміз, яғни адамдардың арасында құрметті болуды жақсы көру, адамдардың арасында абыройлы болуды жақсы көру, ойыңыздың бәрі сол болу, адамдардың ойы мен жайында не дейді екен, адамдар не деп жатыр екен, адамдардың пікірі қандай екен деген секілді осы нәрсемен ауру, бұл дініңіздегі үлкен нұқсан болып табылады. Дініңіздегі, яғни дініңізге зиян тигізетін бір үлкен кемшілік болып табылады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадис шарифінде айтады: "Рубба ашъас агбар зи тимрайн ла юбаху ла". Бір адам дейді, ашъас, яғни шашы ұйпа-тыйпа, үсті шаң-шаң, зи тимрайн, үстіндегі киімі, яғни астыңғы және үстіңгі киімін айтып жатыр бұл жерде, ридасы мен изары екеуі де сонда ескі, яғни киімі ескі, үсті кір және шашы ұйпа-тұйпа, ла юбаху ла, адамдар оған мән бермейді деді. Лау ақсама аляллахи ла абарра. Бірақ сол адам ант ішіп тұрып Алла тағаладан бір нәрсені сұрайтын болса, Алла тағала оның сұрағанын береді деді. Тағы бір риуаятта рубба ашъас мадфуун бил абваб, имам муслим рахмаһуллаһ келген хадисте, яғни сондай бір шашы ұйпа-тұйпа мадфуун бил абваб, есіктерге келген кезде адамдар оны итеріп жібереді, қарамайды, яғни бір бешара біреу екен деп ойлайды. Лау ақсама аляллахи ла абарра, яғни бұл жерде лау ақсама аляллахи ла абарра деген сөздің мағынасы Алладан дұға қылып сұрау емес, валлахи мына нәрсені бересің деп, осылай тіпті дұға жасаудың бір түрі бар, валлахи бағанағы жаңбыр жаудырасың деп кейбір сондай ғұламалардың, әулие құлдардың айтқан сөздері бар. Лау ақсама аляллахи ла абарра, Алла тағала оның былайша айтқанда антын орындайды дейді. Жалпы ла абарра деген сөздің мағынасы мынандай: негізі адам ант ішіп бір нәрсені істеймін деп немесе істемеймін деп кейін сол антын орындай алмаса, онда оның кафараты бар. Ал ла абарра деген сөздің мағынасы, яғни Алла тағала оны антының кафаратын өтейтін етпейді деп жатыр бұл жерде. Мысалы, біз Алла тағаладан «Я Алла» деп сұрасақ, сондай құлдар бар дейді, «Оллахи» деп тұрып бағанағы, «Оллахи» жаңбыр жаудырасың, немесе «Оллахи» былай деп сөйтіп тұрып сондай формада дұға жасайды, Алла субханаһу тағала оның сұрағанын береді дейді хадисте. Бұл хадистің мағынасында ғұламаларымыз айтады, яғни бұл хадистен біз жалпы адамдардың алдындағы абырой емес, Алланың алдындағы абыройдың маңызды екендігін, адамдар оны менсінбейді, бір бишәре деп ойлайды, мысалы есіктің алдына келген кезде кіріп бара жатса, мысалы біреу шығып бара жатқан кезде оны итеріп жібере салады, сондай бір бишәра адам, бірақ солай ант ішіп тұрып Алла тағаладан сұрайтын болса, Алла тағала оның сұрағанын береді деді. Және бір хадистерде «Әләтқияул әхфия» деген сөз келеді. «Әләтқияул әхфия» – жасырын тақуалар деген. Жасырын тақуалар. Яғни, ол қандай адамдар, адамдардың арасында отырса, отырғаны байқалмайды, жоқ болса, адамдар оның орны байқап, жоқтығы байқалып, оны іздемейді деді. Сондай адамдардың арасында біліне бермейтін адамдар, бірақ Аллаху субханаһу ва тааля оларды жақсы көреді. Бұл да жалпы адамдардың арасындағы абыройын емес, Алланың алдындағы дәрежесін ойлаудың маңызды екендігін білдіреді.